Биыл елімізде әлеуметтік медициналық сақтандыру қоры құрылып бастайды. Бұл ретте ең алдымен өңірлерде өкілдіктерді ашылып, кадрлық әлеуеті қалыптаспақ. Бүгін жаңа жүйенің жай жапсары сенат депутаттарына таныстырылды. Халық қалаулылары көкейтесті мәселелерді ортаға салып, сақтандыру қорына төленетін жарналар жайын қозғады. Мамандардың сөзіне сенсек, жаңа құрылым комиссиялық алымдар арқылы жұмыс істейді. Мәселен, келер жылы қор қызметін еліміз бойынша барлық аймақта жүзеге асыруға 8 миллиард теңгеден аса қаржы қаралып отыр. Дегенмен бюджет қайта қарастырылу мүмкін дейді мамандар. Жалпы жаңа жүйе қазақстандықтарға кешенді медициналық қызмет көрсетуді көздейді. Ол үшін әрбір қазақстандық тиісті төлем жасап, тән саулығы үшін қажетті қаржы жинақтау керек. Қазақстандықтарды әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының қалай жұмыс істейтіні алаңдатады. Еліміз бойынша емдеу нысандарының барлығы бұл жүйеге дайын болуы керек. Сырқаттанған адамдар дәрігерге қаралып, денсаулығын жақсарту жолында сергелденге салынбауы тиіс деп ойлаймын. Сондықтан қор жұмысын жүйелі жолға қоюды сұраймыз. 2020 жылға дейін кепілдендірілген медициналық қызметтер тізімі толыға түседі. Әсіресе әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына төлем жасамайтындар үшін де көмек көрсетіле бастайды. Алдағы 2 жыл бойы ел азаматтарына жаңа жүйенің тиімді тұстарын түсіндіріп, қолданыс аясын кеңейткіміз келеді.